Украинаның жаңа үкіметі шығыс облыстардағы көтерілісшілердің кейбір талаптарын орындауға дайын. Мұны премьер-министр Арсений Яценюк пен елдің уақытша президенті Александр Турчинов бірлескен телевизиялық үндеуде мәлімдеді. Олардың айтуынша, ресми Киев облыстарға жергілікті атқарушы билікті өзі сайлауына мүмкіндік беруге әзір. Сол сияқты жаңа үкімет халқының көпшілігі орыс тілін ана тілім деп санайтын аймақтарда орыс тіліне ресми мәртебе беруді ұсынып отыр. Бірақ оң қалада әкімшілік ғимараттарды басып алып отырған Ресейге жақтас күш әлі тарайтын емес. Олардың ойынша, Украинаның қазіргі билігі заңсыз, сондықтан да бұл үкімет Киевтегі мемлекеттік мекемелерді босатып отставкаға кетулері керек.